Бұл Назарбаев әулетінің күйеубаласы кәсіпкер Тимур Құлыбаевқа тиесілі Саннингхалл парк вилласына бастар жол. Сарайға өтерманға шлагбаум қойылып, жай адамның жүруіне тыйым салынған. Тақтайшадағы RW Armstrong деген жазу қала сыртындағы үйлердің сәулетімен айналысатын ірі құрылыс компаниясы. Оның нақты қай ғимарат бойынша жұмыс істеп жатқаны анық емес, бірақ бұл маңда 5 жылдан бері Құлыбаевтың вилласы салынып жатқаны белгілі. Экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың ортаншы қызы Динара Құлыбаеваның күйеуі Тимур Құлыбаев Англияның оңтүстік шығысында тұрған мына сарайды 2007 жылы 15 миллион фунт стерлингке сатып алған. Сатқан Британ патшайымы 2-ші Елизаветтаның ұлы Эндрю ханзада. Істің күмәнді тұсы бар. Құлыбаев 5 жыл бойы сатылмай тұрған вилла үшін ханзадаға 3 миллион фунт стерлингке артық ақша төлеген. Британ парламентінің бұрынғы мүшесі Норман Бейкер бұл келісімшартта жемқорлық сипаты бар жоғы әлі нақтыланбағанын айтады. Әлі күнге дейін мардымды жауап берілмеген жалғыз сұрақ бар. Құлыбаев мырза өзі тұруға асықпаған үй үшін ханзада Эндрюге сұралған бағадан неге 3 миллион фунт артық төледі? Букингем сарайы Эндрю ханзаданың Құлыбаевқа сарайды сату келісіміне қатысы барын жоққа шығарған. Азаттық Құлыбаев мүддесін қорғап жүрген заң компаниясынан осы келісім бойынша комментарий сұраған. Жауап келмеді. Ауданы 20 шақырым аумақтағы үй 8 жыл бос тұрды. Ақыры ескі вилла 2016 жылы күреліп 5 жыл бойы жаңа үй салынды. Таяуда Британ басылымдары құрылыстың аяқталып қалғанын хабарлады. Жаңа үйде 6 жатын бөлме, сауна, спорт зал және ойын зал бар. Әр бөлмеде жеке ванна тұр. Екінші қабаттағы балалар қанатында жатын бөлмелер, гардероб және бала күтушісінің бөлмесі. Бар. Сыртында субұрқақты бақ, сахналы алаң, бассейн мен теннис орны бар. Жұмысшыларға сол маңнан бөлек үй салынған. Құлыбаев вилланы жалға береме, өзі тұрама, белгісіз. Бұл Құлыбаевтардың шетелдегі жалғыз сарайы емес. Бұған дейін Азаттық ерлі зайыптының Испания, Швейцария, Чехиядағы виллалар мен пәтерлерін көрсеткен. Тимур мен Динара Құлыбаевтардың байлығы 5-те 6 миллиард доллар деп бағаланады. Мы все прекрасно знаем, что яхты, самолеты, дворцы у Назарбаева членов его семьи. Оппозиционерлер Қазақстанда 30 жыл билеген Нұрсұлтан Назарбаев пен оның әулетінің қалай табылғаны жұмбақ миллиардтаған долларға шетелде мүлік жиғанын жиі сынайды. Бірінші отбасы мүшелері елшімен шеттегі дүниесін қалай емденген туралы ашық түрде комментарий бермеген. Былтыр желтоқсанда Азаттық Назарбаев әулеті мүшелерінің 20 жылда ақш пен Еуропа елдерінде жылжымайтын мүлік алуға 785 миллион доллар ақша жұмсағанын есептеп шығарды. Аян Қалмұрат, Азамат Шаңқатов, Азат Ньюс.